Әбілхан Қастеев атындағы мемлекеттік өнер музейінде «Бір белдеу, бір жол» Чжан Бийюйдің кескіндемесі көрмесі ашылды. Қазақстанға екінші мәрте келген Қытай Халық Республикасының кескіндемешісі қоршаған ортаны өзінше қабылдаумен ерекшеленеді. Автор дәстүрлі Гохуа кескіндемесінің классикасын шығыс және батыс Еуропа бейнелеу өнеріне жаңаша сәнді ықыласпен тығыз байланыстыра отырып, өз жұмыстарында қызықты қолтаңбасын қалыптастырды. Экспозицияға 75 жұмыс қойылған. Менің негізгі мақсатым көрермендерді бізді қоршаған табиғат атты жалпы өмірді сүйуге шақыру. Менің картиналарымдағы түстер өте жарқын. Олар көтеріңкі көңіл-күй мен қуаныш сезімдерін сыйлайды. Өнер мен үшін өте маңызды нәрсе. Мен тек өнермен өмір сүремін деп айтуға болады. Мен Қазақстанға екінші рет келіп отырмын. Маған мұндағы адамдар, олардың қонақжайлығы, жергілікті өнер мен мәдениет барлығы өте ұнайды. Дәстүрлі Қытай кескіндемесі өзінің дүниетанымдық позициясы, бейнелеу тәсілдері мен әдістері жағынан әлемдік өнерде еуропалық кескіндемеден түбегейлі дара, өзіндік ерекше құбылыс болып саналады. Олардың сюжеті бірінен бірі айнымайтын, қарабайыр және қалай болса солай жасалған дүние болып көрінуі мүмкін. Бірақ оның артында Қытай мәдениетінің ғажайып бай әлемі жатыр. Айта кетейік, аспан асты елінің бірегей мәдениетімен алматылықтар тамыздың соңына дейін таныса алады.